әшірбек сығай ағамыз айтушы еді, артист сахнада жұмыс істеп жатқан кезде қанша кітап оқығаны төбесінен көрініп тұрады деп. Осылай айтатын тұғын. Актер жанын жалаңаштап барын салып ойнап жатса, оны көрермен қабылдайды. Ал актер жаңағы ойыны басынан аяғына дейін фальш, яғни шынайылық жоқ, әйтеуір жүрдім бардым, айлығымды алып жатырмын ғой, әйтеуір бүгінгі спектакльді ойнай салайыншы деп ойнаса, одан көрерменнің көңілі қалады. Ол екінші рет сенің спектакліңе билет те алмайды, саған ақша да төлемейді, ол уақытысын да кетірмейді. Сондықтан сахнаға шыққан әртістің әрбір жұмысы ол өте жауапты.